Сәлем, достар, сіздермен бірге кино айтушы. Мен бүгін сіздерге ғылыми фантастикалық ужас жанрындағы 2019 жылы шыққан «Подводой» фильмінің қысқаша сюжетін айтып беретін боламын. Бейне басталмас бұрын каналға жазылып лайк басып кетіңізші, бұл сіздер үшін бірнеше секундтық іс, ал біз үшін үлкен қолдау. Ендеше кеттік. Фильм басында біз суасында орналасқан Тау-кен өндірісіне арналған Кеплер атты станцияны көреміз. Станция әлемдегі ең терең Мариама шұңғымасының түбінде орналасқан. Өз ауысымына дайындалып жатқан Нора Прайс. Жуынып жатқанда кенеттен әйнек ашылып кетеді. Судың шуын естіген қазы бірдеңеден күдіктене бастайды. Бөлмеден шыққан ол үстінен ақ тұрған су тамшыларын байқайды. Кенеттен су қабырғаны жарып өтіп дәлізді ала бастайды. Нора жүгіріп экипаждың басқа мүшелерін тезірек ескертуге тырысуда. Жол барысында Родригоны кездестіріп қалады. Жансауғалау мақсатында ол да қашып бара жатыр. Құрал дұрыс істемей жатқандықтан пернетақтан алып тастап, жүйені желге қосуға тырысуда. Экипаждың басқа мүшелері есік жабылмай тұрып, тезірек үлгеріп қалуға тырысуда. Алайда Родриго олардың үлгермейтінін айтып, Нораға тезірек есікті жабу керек екенін айтады. Екі адам қанша жүгірсе де есікке жетіп үлгермейтін секілді. Нора соңғы сәтте ғана есікті жабуға батылы барады. Әлгі екі адамды құтқарып қала алмағанына өзін кінәлауда. Дәл осы сәтте қайдан пайда болғаны белгісіз соққы оларды құлатып түсіреді, екеуі де есінен танып қалады. Оянған Нора өзінің жаралы екенін көреді. Родригоның қасына барып оған тұруға көмектесуде. Рация арқылы көмекке шақыруға тырысуда, бірақ байланыстың барлығы үзіліп кеткен секілді. Басқа жол көрмеген Нора базаға дейін бару керек екенін айтады. Астан кестен ұшқан дәлізден өткен олар діттеген жерлеріне жетеді. Жігіт бұл оқиғаның болуына жер сілкінісі болмады ма деп сұрауда. Бірақ Нора бұлай ойламайтынын айтады. Олар станциядан шығуға арналған капсулаға қарай жылжып барады. Бұзылған үйінділердің астынан кетіп бара жатқан Нора кенеттен Полдың дауысын естиді. Сөйтсе жігіт тастардың астында қалып кетіпті. Нора дереу оның үстіндегі тастарды алуда Родриго жігітті тартып алуға көмектеседі. Ендішеуі тар жолдармен жорғалап кетіп бара жатқан кезде Нора өлі денені көріп шошып кетеді. Ақыры олар капсулалар бөлмесіне жетті. Жүгіріп барған Нора іште отырған капитан Люсиді көреді. Ең қызығы эвакуацияға арналған капсулалардың ешқайсы жоқ. Нора оның назарын аударуға тырысуда капитан есіктің жабысып қалғанын айтады. Нора есікті жөндеуге кірісті. Есік ақыры ашылып, Нора болған оқиға салдарынан объектінің 70% бұзылғанын айтады. Капитаннан бұл сілкіністің болу себебін сұрауда, алайда ол да не себептен болғанын білмейтінін айтады. Диспетчер бөліміне барған Нора ол жерден Эмили мен Лиамды кездестіреді. Эмили бізге көмек келе жатыр ма деп сұрайды. Капитан келіп құтқарушылар жолда келе жатқан болар деген өз ойын айтады. Нора басқаларына жоғарғы палубалардың қирағанын айтады, ал капитан болса қайғы үстіне қайғы қосып жағдайдың қиын екенін көрсететін ақпараттың жаңартылғанын айтады. Робок станциясына дейін жаяу барайық деген ұсыныс айтады. Өзінің бұл жолға баратын жоспарымен таныстырады, алайда Пол мен Нораның бұл жоспардың дұрыстығына күмәні бар. Жол барысында өліп кетуіміз мүмкін деген өз ойларын айтады. Ал капитан болса біздің тірі қалатын жалғыз мүмкіндігіміз деп айтқанынан қайтар емес, осылай барлығы суасты саяхатына дайындала бастайды. Теңіз қобыжығының суретіне қарап тұрған Эмили басқаларына қазіргі істейін деп жатқан ісімізді өмірлеріңде бір рет болсын істеп көрдіңдер ме деп сұрауда. Нора бұндай іске ешқашан бармағанын айтады. Әрқайсысы өздерінің суасты киімдерін киіп дайындалуда, Лиам мен Пол қарулануда. Эмилидің қобалжып тұрғанын көрген Лиам сенің қолыңнан келеді деп оны қолдауға тырысуда. Олар суға түсуде, ал сыртқы люк ашылар емес, ал Родригоның бас киімінен сызаттар пайда болуда. Есік ашылған кезде қысымға шыдай алмаған оның киімі жарылып кетеді. Бұл оқиғадан шоктық әсер алған Нора алдына қарағанда түпсіз қараңғылықты көреді. Ішке қайта кіріп, Родриго өзінің дұрыс емес бас киімді алғанын білгенін айтады. Сөйтсе Родриго Нораға өзінің бас киімін беріп, өзі сынған бас киімді алған екен. Осыны біле тұра ешкімге ештеңе айтпаған. Олар төмен қарай түсіп бара жатқанда өздерінің қасына монитор арқылы бірдеңені көреді. Капитан бұлар тірі қалғандар болуы мүмкін, сондықтан оларды құтқарып қалуға тырысу керек дейді. Осылай Лиам мен Пол капитанның тапсырмасын орындауға аттанады. Құтқаруға тапсырмасына келген Лиам мен Пол капсуланы көреді. Лиам бір дыбысты естиді, бірақ бұған қатты мән бермейді. Нора болса тірі қалғандардың капсуланың бас жағында екенін анықтап, оның жабысқақ заттардан толығымен жойылып кеткенін хабарлайды. Әрі қарай бақылап суретпен мәйітті көреді. Осыдан кейін дереу Лиам мен Полға ішке оралыңдар дейді. Бұл жерде бір гаптың бар екенін сезген секілді мәйітті толық тексеруге кіріскен Пол терең жараны байқайды. Күтпеген жерде мәйіттен бір тіршілік атып шығады. Лиам дер кезінде оны өлтіріп тастайды. Лифтіге оралып әлгі тіршілік иесін зерттеуге кірісті. Эмили әлгі тіршілік иесінің анатомиясын зерттеп оның көзі жоқ екенін, бірақ тырнақтары бар екенін анықтайды.
Бұл тіршілік иесін алдын еш жерден кездестірмеген, демек бұл жаңа тіршілік иесі секілді. Ары қарай түсіндіріп, бұл тіршілік иелерінің гидротермалды қалтаны бұрғылау мүмкін деп айтып жатқанда электроэнергия өшіп қалады. Барлығы сырттағы судан қандай да бір түсініксіз дауыстарды естуде. Кенеттен олар тұрған лептіні белгісіз бірдеңе соға бастайды. Есікті жабуға тырысып жатқан Пол оларды соғып жатқан әлгі тіршілік иесіне ұқсас тіршілік иелері екенін көреді. Осының салдарынан олардың ұстап тұрған трос үзіліп, олар мұхиттың түбіне қарай құлай бастайды. Тезірек өздерінің скафандрлерін киіп дайындалуда. Өздерінің құлап бара жатқан лифтілерінен шығып аман қалуға тырысуда. Қауіптің алдында қалған Нораны өлімнен Лиам құтқарып қалады, алайда өзі құлап жатқан қирандылардың бірінен соққы алады. Туннельге кірген олар тезірек Лиамға алғашқы көмекті көрсетуге тырысуда. Осыдан кейін арнайы жүк таситын транспорт арқылы аралық станцияға бағытталып бара жатыр. Су тасқындардың салдарынан жолдағы уақыттардың жартысын тоқтаумен өткізуге мәжбүр болды. Әлгі тіршілік иелері оларды жайына қалдырар емес, капитан бастаған топ олардың дауыстары мен ыңырап жатқандарын естиді. Ең соңында кетіп бара жатқан Пол артынан бір дауысты естиді. Кенеттен Полға белгісіз тіршілік иесі шабуылдайды. Қалғандары оны тезірек тартып алып құтқаруға тырысуда. Бірақ барлық еңбектері зая, тіршілік иесі оны сорып алып өлтіріп тастайды. Осыдан кейін бірнеше уақыт өткесін команда Мидвей станциясына жетеді. Капитан байланысқа шығып көмекке шақыруда, бірақ жауап жоқ. Лиам болса, станцияның өте ауыр болғанына қарамастан құрылыстың қалай құлағанына таң болуда. Эмили бұның барлығына мұхит астындағы бұрғылауды кінәлауда. Капитан қалғандарына бұл жерде қала алмайтындарын айтып, Лиамның скафандрын тексере бастайды. Өкінішке орай оның ауа беретін баллоны сынып қалыпты. Лиам болса, мен сендерге масыл болғым келмейді, өздерің кете беріңдер дейді. Нора оны жалғыз қалдырмайтынын айтып, барлығы жолға шығады. Робок станциясы әлі көрінер емес, айналасында қарайлап жүрген Нора әлгі мұхит құбыжықтарын көреді. Олар қайтадан пайда болған секілді. Команда олардан тығылу үшін жарықтарын сөндіреді. Капитан сканерді пайдалана отырып, құбыжықтардың орнын анықтауға тырысуда. Құбыжық Нораның артынан пайда болды. Кенеттен құбыжықтар Лиамды тартып алып кетеді. Құбыжықтардың қалай Лиамды тартып жүргенін көрген Нора олардың артына түседі. Капитан басымен бұл тұрғаным болмас деген Люсен де олардың артына түсіп, ақыры Лиамды құтқарып қалады. Бұнымен тоқтамай Лиамның қаруын қайта қайтаруға тырысуда. Бірақ Лиамды тартып алып кеткен құбыжықтардың шабуылына тап болады. Капитанды Норамен бірге тартып алып кетеді. Енді демін алған капитан өзінің жеңіл конструкцияның үстінде тұрғанын көреді. Нора оны босатып алуға тырысуда, алайда жақындап келе жатқан құбыжықтарды көреді. Құбыжықтар Нораны соққы астына алуда, скафандрын сындыру мақсатында. Капитан болса Нораға шабуылдаған құбыжықтарды тойтарып әлек. Қанша тырысқандарымен екеуін де мұхит түбіне тартып алып кетеді. Қысым деңгейінің қауіпті аймақта тұрғанын көрген капитан Нораға мені жібер деп бұйыруда. Нора болса капитанды өлімге қиғысы келмейді. Нораны құтқару үшін өзін құрбан еткен капитан соңғы сәтте қыздан босанып шығады. Ал Нораның қалай капитанның скафандрын жарылғанын көруден басқа шарасы жоқ. Есіне келген Нора өзінің мұхит түбінде тұрғанын әрі киімнің қатты зардап шеккенін көреді. Сегіз аяқтыны көріп шошып орнынан тұрып кетеді. Құлап бара жатып трубаны көреді. Сөйтсе әлгі труба шеперт станциясына алып барады екен. Осылай қаншама қауіптерге қарамастан Нора аман қала алды. Алайда жалғыз. Тоңғаннан оның қатты дірілдеп жатқанын көреміз. Рация арқылы Лиам мен Эмилимен байланысқа шығуға тырысуда. Өзінің тұрған орнын мекенжайын айтқанымен жауап алар емес. Тағы да басқа байланыс каналдарына шығып көруге тырысуда, бірақ ешқандай нәтиже жоқ. Тірі қалу үшін күрескен қыз жағдайдан аман шығуға көмектесетін құралдар іздестіруде. Шкафтан ескі киімді тауып алып, картадан өзінің робок станциясына барар жолын белгілей бастайды. Тағы басқа керек жарақта заттар мен қару алып жолға шығады. Эмили мен Лиаммен байланыс ұстап, құбырдың оңтүстік шығыс жағына бағыт алып барады. Қандай да бір дауыстарды естіп, Эмили шығар деп дауыс шыққан жаққа қарай барады. Байланысқа шыққан Эмили Лиамның тірі екенін айтып, капитанның қайда екенін сұрайды. Нора сұрағына жауап бермей, алдымен Лиамның жағдайын ойлаудың маңыздылығын айтады. Осылай олар ақыры робок станциясына жетеді. Нора жақын жерден қандай да бір оттарды көріп, дереу Эмилиге киімінің жарығын өшір дейді. Нора бұл жердің теңіз құбыжықтарына толы екенін сезеді. Әзірге олар ұйықтап жатырған секілді. Олар ол жерден теңіз құбыжықтарына байқатпай өтіп кетуге тырысуда, алайда қырсыққанда Эмилидің киіміндегі сигнализация қосылып кетеді. Кислород деңгейінің төмен екенін көрсетіп. Әзірге бәрі тыныш. Кенеттен Нораның алдына бір теңіз құбыжығы шығады. Эмилиге Лиамды алып, менсіз робок станциясына қарай асығыңдар деп бұйырады. Әлгі құбыжық жиендеп жатқандықтан Нораның оған қарсы шабуылдаудан басқа амалы қалмайды. Ақыр соңында оны өлтіреді, алайда басқа құбыжықтарды оятып жібереді.
Өзінің қаруын оқтауда, өзінің ракеталық сигнализациясын атқан кезде, Робек станциясының үстінен көптеген құбыжықтарды көреді. Бұны көрген Нора қашып кетуге тырысуда. Кенеттен құбыр жарылып, қыз тағы да есін жоғалтып алады. Нораны қайта Робек станциясына қарай сүйреп бара жатқан Эмили құтқарып қалады. Нораның бас киімін сындырып, эвакуацияға арналған капсулаларды табуға тырысуда. Сыртта үлкен құбыжықтың кейпін көреді, құбыжық станцияны соға бастайды. Эвакуацияға арналған орынға жеткен Нора ахау жоқ тек екі капсуланың бар екенін көреді. Демек олардың біреуі өз-өзін құрбан етуі керек. Нора бұл туралы басқаларына айтпайын деп шешеді, Лиамды капсулаға салып, осылай жігіт станциядан аман есен шығады. Эмили, Нора, мен шығамын деп жатқан капсуланың дұрыс емес екенінен күдіктеніп, Нораға мен сені жалғыз қалдырмаймын деп айтуда. Айтқанынан қайтқысы келмеген Нора уақыттың жоқ екенін айтып, оны күшпен капсуланың ішіне итеріп жібереді. Осылай Эмили де станциядан капсула арқылы шығып кетеді. Осыдан кейін Нора терез арқылы қалай үлкен құбыжықтың тығылып тұрғанын көреді. Ал кішкентай теңіз құбыжықтары капсуламен кетіп бара жатқан Лиам мен Эмилидің артына түсіпті. Негізгі терминал объектісіне бақылау алған Нора балқытылған ядраны іске қосады. Осылай Нора қашып бара жатқан құбыжықты бақылап жарылыстың орын алуын күтіп отыр. Осылай реактор жарылып жанындағы құбыжықтардың барлығын жайпай бастайды. Жарылыстан кейін біз жаңалықтардың үзінділерін көреміз, онда Эмили мен Лиамның тірі қалғаны айтылып, осы іспен айналысқан компанияның орын алған оқиғаны жасырып жатқаны айтылған. Сөз соңында мұхит астындағы бұрғылау қайта жанданатыны жазылыпты. Нора туралы ешқандай мәлімет болмағанына қарағанда ол қайтыс болып кеткен секілді.